Нөмірі 990 есепте теңсіздіктерді шешіндер, шешімдер жүйін координаталық түзуде кескіндеңдер дейді. Енді жаңағы айтқанымыздай, x-7 үлкен 0-ден, сосын x-7 кіші 0-ден болса да, модульден барлық уақытта оң сан шығады ғой, сонда бізде x үлкен 7-ден болады, және x кіші 7-ден болады. Сонда мына жақта 7 деген бір ғана нүкте, ол нүкте кірмейді, 7-ден үлкен сандар, 7-ден кіші сандар. Демек, біз екеуінің бірігуін аламыз. Минус шексіздіктен 7-ге дейін, бірігу 7-ден плюс шексіздікке дейін. Егер бізде 7 боялған нүкте болса, егер мына жерде үлкен немесе тең, кіші немесе тең болса, онда біз 7 боялған нүкте 7 кіреді деп, минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін барлық сандарды ала салсақ болатын еді. Мына жерде қос теңсіздік қылып шығарсақ болады, минус 3. 2 қосылған x арасында. Енді 2-ні алып тастаймыз. Минус 3-тен 2-ні азайтамыз. 2 қосылған x-тан 2-ні азайтамыз. Кіші немесе тең 3-тен 2-ні азайтамыз. Сонда не болады ортасында x? 3-тен 2-ні азайтсам 1 болады. Мына жерде минус 5 болады. Сонда кіші немесе тең. Сонда бұл жерде, мына жерде минус 5 болады. Мына жерде 1 болады. Минус 5 пен 1-дің аралығында. Минус 5 пен 1-ді қоса алғанда, мынадай демек тік жақша болады. Енді мына жерде x азайтылған 4 үлкен 3-тен, үлкен немесе тең, x үлкен немесе тең 7-ден. Одан кейін x азайтылған 4 кіші немесе тең минус 3-тен, мына жаққа плюс болып кетеді, кіші немесе тең 1 болады. Енді мына жерге жазамыз x, мына жерге 1, мына жерге 7. Үлкен немесе тең 7-ден, кіші немесе тең 1-ден. Екеуінің бірігуі минус шексіздіктен 1-ге дейін, 7-ден плюс шексіздікке дейінгі аралық болады. Енді мына жақта минус 3, кіші, x минус 4, кіші 3-ден. 4 мына жаққа не болып өтеді? Қосу болып өтеді. 3 қосылған 4. Сонда 1 мен 7-нің арасында болады. Координаталық түзуде кескіндеңдер деді, мына жерде x-ті жазамыз, 1, мына жерде 7 дейміз, 1 мен 7-нің арасындағы барлық сандар мына модульдік теңсіздіктің қанағаттандырады. Енді x қосылған 3 үлкен 2-ден, x қосылған 3 кіші немесе тең деп жазып жібердім, қателесіп, үлкен 2-ден, кіші минус 2-ден. X үлкен минус 1-ден, x кіші минус 5-ден деп жазамыз. Сонда мына жерде минус 5, минус 1. Үлкен минус 1-ден, кіші минус 5-ден. Сонда бірігуін аламыз. Минус шексіздіктен бастап минус 5-ге дейін, бірігу минус 1-ден бастап плюс шексіздікке дейін деп жазамыз. А мына жерде жазуды ұмытып кетіпіз, 1-ден 7-ге дейін деп жазамыз. Енді міне соңғысына да жеттік. X плюс 2 үлкен немесе тең 5-ден. X плюс 2, кіші немесе тең, минус 5-тен. X үлкен немесе тең, 5-тен 2-ні азайтсам 3 болады. X кіші немесе тең, минус бөтеді, минус 7 болады. Сонда, мына жерде X. Так, мына жерде болады минус 7, мына жерде болады 3. 3-тен үлкен, минус 7-ден кішкентай. Сонда, минус 7-ден, минус шексіздіктен минус 7-ге дейін. Бірігу, 3-тен плюс шексіздікке дейін болады.